Біз подарканы жақсы көреміз, иә? Мен подарка туралы сұрақ қоям. Біз қазақтар көбінесе подарка бергеннен гөрі алғанды жақсы көреміз. Мысалға, мен бергенді ұнатпаймын. Мен подарка алғанды жақсы көремін. Сондай бүгін сыйлық туралы болады. Қазір ана телевизордан бір подарка кетеді, ешкім айтпаймыз. Мен сұрақтар қоям. Екеулеріңізден кім күлкілі жауап береді, сол жеңімпаз болады. Келістік па? Мен сұрақтар қоям, артқа қарамаймыз вообще, иә? Ол подарканы сіз табуыңыз керек. Таппасаңыз, я болмаса сұраққа жауап беріп тұрсаңыз болады. Кім күлкілі жауап береді, сол жеңімпаз болады. Келістік қой? Келістік, айтпаймыз. Бірінші қыз жолдастікін жібер. Вот. Айтпаймыз, айтпаймыз, тыныш. Бұл сыйлық сізде бар ма? Жоқ. Біліп тұрмыз, жоқ екен уже қыз жолдас. Әйтпесе андай ұл жолдасқа есі дұрыс адам қарамайды ғой. Ұл жолдаста бар деп ойлайсыз ба бұл сыйлық? Иә. Сізде жоқ. Жоқ. Сізге керек емес па? Жоқ. Ол сізде өмір сүре бересіз, иә? Керек. Керек дейді. Ал Нұрбекте бар деп ойлайсыз ба? Жоқ ода. Мә. Вообще. Жоқ. Мәссаған. Ал Ақеркеде ше? Бар. Бар. Нұрбекте жоқ. Сізде де жоқ. Аха, бір қызда сондай қалай ол болып тұр? Нұрбектердің құрдастарында бар ма екен? Иә. Бар дейді. Сендер өз өздеріңе сұрап алып отырсыңдар ғой, айналайындар. Официант аналарға чайникпен чай құйып қойшы. Артынан чай, чайникпен чай ішіп, артынан огурцы иіскеп отқандар ғой олар. Енді кеттік. Бұл сыйлықты сіз бүгін тойда кімге подарок етесіз? Кімге сыйлайсыз? Ақеркеге. Ақеркеге. Өйткені оған керек ол, иә? Керек. Керек, Ақеркеге керек. Ода жоқ қой. Бар. Бар, бірақ керек па? Керек. Артық болмайды. Болмайды. Нұрбекте жоқ. Жоқ. Мына жерде тамада да бар деп ойлайсыз ба сол? Бар. Уф, наконец-то аман шықтым ғой. Тағы кімге сыйлық ретінде бересіз оны? Ақеркеге. Ақеркеге. Құтты болсын, сіздің Ақеркеге беретін подаркыңызды қарап қойсаңыз болады. Ақерке, құтты болсын. Ұят. Енді ұл жолдас, айтпаймыз, сол кезде қызық болады ойын, иә? Кеттік. Ұл жолдастікін жібер сыйлығын. О. Бұл сыйлық сізде бар ма? Бар. Қазірде ма? Үйде шығар қазір. Болып па еді сізде бұл сыйлық? Болған бір екі рет. Кім сыйлап еді? Папам сыйлаған. Класстастарың сыйлап па еді саған? Жоқ. Сыйлаған жоқ па? Жоқ, жоқ. Вообще? Сыйламайды да ма? Сыйлайтын шығар енді. Енді, конечно, мына жүрісіңмен сыйлайды енді саған. Мен өзім сыйлағым келіп тұр саған уже бар ғой. Сен бұл сыйлықты бүгін осы тойдағы келген қонақтардың ішінен кімге сыйлайсың? Ыңғай келіп отырса, құдаларға сыйлаймын. Құдаларға? Неге? Сыйлық болғаннан кейін сыйлау керек қой. Оларға керек болып тұр, иә? Керек, сыйлық беріп жіберу керек қой Қызылордаға. Нұрбек Қызылордаға деп қояды ғой. Нұрбекке керек па бұл сыйлық? Нұрбек керек жоқ шығар, той болып отыр. Сыйлық келіп жатыр. Сыйлық келіп жатыр. Қыз жолдасқа сыйлайсың ба? Қыз жолдасқа обязательно ғой. Болды, мынау құртты бәрін. Қара, сен не сыйлық сыйлайын деп жатсың. Бір қол соғып қойыңыздар, әдемілеп тұрып.